ЮНЕСКО-дан, тенгиши Казахстанда, ЮНЕСКО-дан премия алган біз, онда жерде тұрған болуды қосқайды түрке. Ең бірінші алған себе біз алдық. ЮНЕСКО-дан тұр. Вот ЮНЕСКО-дан тұр, ең бірінші біз алдық. $20,000 берді. Бұл, мынау, балалардың біздің жоғарғы оқу орындарыменен жұмыс істеу мүмкіндігі бізге байланысты. Енді қазір біздің балаларымыз дүниежүзінің 300-ден артық университеттерінде оқиды. Біздің 300-ден артық балаларымыз мынау QS рейтингі бойынша алғашқы үздік ретінде оқиды. Гарвардта оқиды біздің балалар, Стэнфордта оқиды, бұлар бірінші ондық ретінде университеттер, Кембридж университетінде оқиды. Юбенді оқиды. Сондықтан да биылдың өзінде, қазірдің өзінде бізде 300-ге жуық баланың қолында уже гранттар бар, университеттердің гранттары бар. Шәмшединова Күләш Ноғатайқызы, Алматы облысы, Көксу ауданы, Бесқайнар ауылында дүниеге келген. Орта білімін бітірген соң, жоғары білімді Қазақ ұлттық әл-фараби атындағы университеттің химия факультетінде алған, 1979 жылы аяқтаған. Бірінші жұмыс орны 1979 жылы Алматы облысындағы Көксу ауданындағы Амангелді атындағы орта мектепте химия пәнінің мұғалімі болған. 1991 жылы партиялық жұмыстарды аяқтап, білім саласында қызмет етті. 1992 жылға дейін Талдықорған облыстық мұғалімдердің білімін жетілдіру институтында директордың орынбасары. 1992-1996 жылдары Талдықорған қаласындағы нөмірі 18-ші Жолбарыс атындағы мектеп директоры. 1996-2002 жылдары Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары. 2002 жылдың ақпан айынан Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінде вице-министр лауазымына тағайындалған. 2005-2007 жылдары Бөбек ұлттық ғылыми практикалық білім және сауықтыру орталығының бас директоры. 2007 жылы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінде вице-министр лауазымына қайта тағайындалған. 2019 жылы Білім және ғылым министрі. Қазіргі таңда Назарбаев зияткерлік мектептері басқарма төрайымы. Күләш Ноғатайқызы, дәл Қазақстан тәуелсіздігін алған 91 жылы сіз білім саласына қызметке келдіңіз, иә? Енді жасыратыны жоқ, біз 70 жыл бойы кеңес өкіметінің құрамында болдық, иә? Біз жеке бір мемлекет болуды аңсап барып тәуелсіздік алдық қой. Сол кезде білім саласында ең бірінші қандай бір кемшіліктер немесе артықшылықтар болды? Міне, мынадан бастауымыз керек деген шаруалар болды. Неден басталды жалпы білім саласындағы өзгеріс? Жалпы сол кезде 91 жылы біз бірден осы басқа бағдарламаға, басқа стандартқа көшіп кеттік деп айта алмаймын. Біз жалпы мынау совет кезеңіндегі мектептердегі білім бағдарламалар әрі қарай жалғасын таба берді. Бірақ бұлай болмайтынын бәріміз де түсіндік. Бұл жердегі ең үлкен мәселе әсіресе мына гуманитарлық пәндер. Олардың мазмұны, мына біздің тарихымыздағы, біздің мынау география пәніне байланысты ақтаңдақтар. Осы жердің өзін қалай қараймыз деген мәселелер болды. Содан кейінгі мәселе жалпы идеология ауысып жатыр ғой. Идеология ауысып жатқан жағдайда мына мұғалімдердің дайындығы бар. Мына әрбір сабаққа қойылатын мақсат бар. Сол мақсаттың ол кезде өзі мақсатты өзі қоятын біз мына оқу жағына мақсат және тәрбиелік мақсат деген болатын. Міне осы жағынан өзгерістер қажет болды. Міне сондықтан да жалпы совет мектебі бұл сол кездің өзінде сол дәуірде әлі күнге дейін айтып келе жатыр ғой өзінің өте жақсы жақтарды көп болатын. Әсіресе міне математика пәні, мынау ғылыми жаратылыстану пәндерінің мазмұны жағынан, оларды беру методикасы жағынан бұл ешкімнен кем же емес болатын. Ал жаңа қайталап айтқым келеді гуманитарлық пәндер. Қазақ тілін оқыту, қазақ әдебиетін оқыту. Мына орыс тілді мектептерде, әсіресе өзге тілді мектептерде қазақ тілін оқыту мәселесі алға қойылды. Мына жалпы елімізде қазақ тілін оқыту мәселесі, әсіресе мына қалаларда орыс тілді мектептердегі қазақ тілінің деңгейін көтеру мәселесі үлкен болды. Екінші мәселе жаңа қайталап айтқым келеді бұл тарих пенен география пәні. Ақтаңдақтар. Бұрынғы Қазақстан тарихының көлемін білесіздер бәріміз. Сіздер енді оқи қоймаған шығарсыздар, біз совет мектебін бітіргенбіз. Кішкентай ғана кітапша болатын. Міне сондықтан да осындай мәселелер алдымызда тұрды. Бұдан кейін үлкен мәселе әрине бұл туралы да сұрақ қоя жатарсыздар. Бұл оқулықтар мәселесі. Яғни жалпы бізге Қазақстанға өзіміздің Қазақстанның ұлттық мектебін қалыптастыру
мәселесі алдымызда тұрды. Міне осы 30 жылдың ішінде, мен ойлайым, Қазақстанның ұлттық мектебі қалыптасты. Бүгін өзінің орны бар, өзінің жеке, өзіне ғана тән ерекшеліктері бар. Ұлттық орта білім жүйесі елімізде қалыптасты. Егер де идеологиялық тұрғыдан алатын болсақ, ол оқулықтар я қайтадан жазылуы керек еді, я? Сонда біздің тәуелсіз Қазақстанның оқулықтары қай кезеңнен бастап, қай жылдан бастап қайта жазыла бастады? 1996 жылы арнайы Қазақстанның төл оқулықтарын жазуға байланысты мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Осы бағдарлама қабылданғаннан кейін авторлық ұжымдар қалыптаса бастады, оқулықтар өзіміздің Қазақстанда оқулықтар жазыла бастады. Әрине, оқулықтарға байланысты әңгіме көп айтуға болады. Оқулық бұл құрал, жалпы білім бұл стандарттың негізінде, оқу бағдарламаларының негізінде беріледі. Бір оқу бағдарламасының негізінде бірнеше оқулық дайындап шығаруға болады. Сондықтан да мынау ең бір жақсы дүние, біз өзіміз оқулық жаза бастадық, өзіміздің авторлық ұжымдарымызды қалыптастыра бастадық, өзімізде мына конкуренциялық орта пайда болды оқулық жазуға байланысты. Мынау конкуренциялық орта болған сайын, мына кез келген дүниеде сапада артады. Міне осыған байланысты мынау оқулықтарымыздың пайда болғандығын айтуымыз керек. Әрине, конкуренциялық ортаның екінші бір жағы да болады. Бұл мынау үлкен талас, бұл оқулықтардың айналасында көп әңгіме де туғыза береді. Бұл да өте үлкен әңгіме. Сондықтан да біздің елімізде қазір жалпы оқулық жазудың методикасы қалыптасқанмен, бізге енді осы оқулықтың айналасындағы мәдениетті қалыптастыруымыз керек. Яғни, мына оқулық жазған авторлық ұжымдарға құрметпен қарау, сенімен қарау мәселесін қарауымыз керек. Бұл соғысатын алаң емес. Бұл оқулық біздің балаларымызды тәрбиелейтін, балаларымызды оқытатын дүние болғандықтан, бұл жерде үлкен келісіммен, үлкен парасаттылықпен, үлкен сабырмен жұмыс істейтін мәдени дұрыс орта қалыптастыруымыз керек. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарына оралайықшы, жаңа проблемаларды айтып жатырмыз ғой. Оның ішінде жаңа оқулық, екінші мәселе қазақ мектептері жайында, иә? Жасыратыны жоқ, дәл сол кезде Талдықорғанның өзінде бір ғана қазақ мектебі болған. Жалпы Талдықорғанда совет үкіметі кезінде жалғыз қазақ мектеп интернаты болды. Кейіннен әлі сол коммунистік партияның кезінде нөмір 18-ші Бақтыбай Жолбарыс атындағы мектеп ашылды. Кейіннен жалпы мынау мектеп ашу, қазақ мектептерін ашу проблемасы тұрды. Әрине, сол кезде аралас мектепке қарсы болған адамдар да көп болды. Соған қарамастан, Талдықорғанда біз бірінші кластан бастап барлық мектептің базасында қазақ тілінде балаларды қабылдай бастадық. Бүгінгі күні қарасаңыздар, Қазақстанда, Талдықорғанда көп мектептер қазақ тілді мектептерге ауысты. Яғни, уақыт керек. Кез келген мектепті қалыптастыру үшін, кез келген жүйені дұрыс жолға қою үшін уақыт керек. Міне, ең бастысы соны бастаған кезде өзіне жауапкершілік ала аласың ба? Сол жердегі қаланың басшылары өздеріне жауапкершілік ала алды. Яғни, орыс тілді мектептердің жанынан қазақ кластарын ашылды. Көп қарсы шыққандар болды. Күнде жиналыс өтетін әкімшілікте. Күнде келіп, күнде айқайлайтын. Күнде айқай болатын. Бірақ соған қарамастан үлкен жауапкершілік алып, ашылып кетті. Қазір көп мектептер қазақ тілді мектептерге ауысты. Бұл мектептердің мәселесі, бұл тек қана ол мектеп ашу ғана мәселесі емес қой. Ол оқу бағдарламасы, ол оқулықтар, ол мұғалімдерді даярлау. Талдықорғанда қазақ тілді мұғалімдердің өзін табу оңай болған жоқ. Себебі барлық мектептер орыс тілінде жұмыс істейді. Сондықтан да мына мұғалімдерді қайта дайындау курстарынан өткізу мәселесі тұрды. Екінші үлкен мәселе, мына орыс тілді мектептерде қазақ тілінен сабақ беретін мұғалімдер керек болды. Сол кезде мына республикалық кәсіптік мұғалімдердің кәсіптік деңгейін көтеретін ұйым бар. Сол жерде бұлар 2 жылдық курспенен басқа пәннің мұғалімдерін дайындай бастады. Сол уақыт үшін ол қажет болатын, бірақ кейіннен ол кедергі келтіре бастады. Жалпы қазақ тілін оқытудың дағы сапаны көтеруге кедергі келтіре бастады. Сондықтан да мынау қабылданатын шаралар болады. Сол кездегі проблеманы шешу үшін, бірақ сол кездегі проблеманы шешу үшін қабылданатын шара болашақта кедергі болмайтын жағын ойлауымыз керек. Біз бірінші бастап жатқаннан кейін сол кезде солай болып кетті. Мысалы география пәнінің мұғалімдері беріп жатты.
Мысалы, орыс тілі пәнінің мұғалімдері қазақ тілін бере бастады. Орыс тілді мектептерді жаңағы екі жылдық па курстан өтіп. Міне сондықтан да осында үлкен-үлкен проблемалар болды. Бұл жерде мен айтар едім, мына жалпы біздің білім жүйесінің алдында тұрған мәселе, бұл қазақ тілін оқыту, қазақ тілін методикасын қалыптастыру, әсілесе басқа тілді мектептерде оның оқулықтарын жасау, бұл өз алдында тұрған бір төбе проблема болады. Меніңше, қазір бұл проблеманы біртіндеп шешіп келе жатырмыз. Біздің Назарбаев зияткерлік мектептерінде, мысалы, балалар мектепті бітірген кезде үш тілде сөйлеп шығады. Қазақ тілінде меңгереді, орыс тілінде меңгереді, ағылшын тілінде меңгереді. Балалар қазақ тілінде өте жақсы сөйлейді. Сондықтан да бұған да уақыт керек, біртіндеп бұл да келеді. Бірақ екінші бір үлкен мәселе бұл жерде тұрған. Мектептердің алдында тұрған тәрбие жұмысына біздің рухани құндылықтарымызды енгізу мәселесі тұрды. Біз ол рухани құндылықтарымызды қалай алып келеміз? Қалай оны тәрбиелейміз? Мынау дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деген мәселе бар. Біз озығын алып келуіміз керек. Баланы тәрбиелейтін, баланы дамытатын, елімізді алдыға қарата жылжытатын дүниені алып келуіміз керек. Ал оның қайсысы озық, қайсысы қалыс қалып жатқанын кім біледі? Кім бізге оны айтып береді? Кім түсіндіреді? Міне бұл мәселелерде үлкен мәселе болды. Ал келесі мәселе мектептердің алдында тұрған үлкен мәселелердің бірі бұл, мынау жаһандық заманда өмір сүріп отырмыз. Жаңа технологиялар заманында өмір сүріп отырмыз. Осындай жағдайда Қазақстан мектептердің алдында тұрған үлкен мәселе мына цифрландыру мәселесі тұрды. Бұлар біртіндеп келе бастады. Біртіндеп келе бастады. Мүмкін мына қазақстандық мектептердің қалыптасуындағы бір біз үшін ұтымды болған дүние проблемалардың біртіндеп келуі. Мысалы, цифрландыру менен қазақ тілінің мәселелері бірден келсе, шешу қиын болар мен біртіндеп келу. Жаңа өзіңізде айтып отырсыз, жалпы осы тәуелсіздіктің 30 жылдығында білім саласында көптеген реформалар болды, иә? Соның ішіндегі ең ұтымдысы, ең пайдалысы, болашағы зор ұлт үшін жасалған реформа қайсысы деп атар едіңіз? Жалпы біз осы реформа деген сөзді көп пайдаланамыз. Реформа деген сөздің айтылуы әдемі ме екен, құлаққа жағымды естіле ме екен, қайдан білейін. Бірақ кез келген өзгерісті реформаның қатарына жатқызуға болмайды. Реформа ол көп салалы, көп бағытты, ауқымды дүние болады. Енді жалпы осыған байланысты, мына Қазақстанның мектептеріне байланысты көптеген жақсы жаңалықтар да болды. Солардың ішіндегі мен айтар едім, ең бір тиімді, ең бір қажеттілердің бірі жаңа өзіміз айтып кеткен оқулықтар бағдарламасы. Қазақстанның төр оқулықтарын дайындау бағдарламасы. Келесі үлкен мәселе 2002 жылы тұңғыш рет Қазақстанда нәтижеге бағытталған тұңғыш стандарт қабылданды. Бұл да Қазақстанның мектептер үшін өте қажет дүние болады. Мен айтар едім, дарын бағдарламасының қабылдануы елімізде, болашақ бағдарламасының қалыптасуы, ашылуы, Назарбаев зияткерлік мектептерінің ашылуы, Назарбаев университетінің ашылуы, міне бұл біздің еліміз үшін, біздің еліміздегі білім дүние саласын дамыту үшін жасалған үлкен дүние болатын. Мына Қазақстандағы мектептер салу проблемасы, мына 100 мектеп, 100 аурухана бағдарламасы. 100 мектеп деп аталғанмен оның айналасында қаншама мыңнан артық мектеп салынды. Міне бұлар жалпы білім саласын дамытуға жасалған өте үлкен дүние. Енді соңғы кезде дайындалған, жасалған дүние мына 2 жылдың ішінде мұғалімдердің жалақысын асыру, көтеру мәселесі. Бұл да өте жақсы дүние деп есептеймін біздің білім саласы үшін. Сондықтан да білім саласында мына 2016 жылдан бастап енгізіле бастарылған, жаңартылған білім беру мазмұнын енгізу мәселесі. Бұл өте қажет дүние. Бұл мына балалардың функционалдық сауаттылығын дамытуға бағытталған дүние. Сондықтан да мына өзгерістердің ішінде меніңше пайдалысы көп болды. Бірақ оны қоғамның түсінуі кештеу жүреді. Қабылдауы қиындау болады. Сондықтан да... Бұл біздің ана бір құлдық идеологиядан, санадан ажырай алмай жатқанымыздың көрінісі емес пе? Енді бұл біз өмір бойы бағынышта, енді көп жылдар, 250 жыл біз бағынышта болдық қой. Сондықтан да жоғардан келген дүние, өзіміз айтпаған дүние біртүрлі бізге бір қауіпті сияқты көрініп тұратын сияқты әлі күнге дейін. Біз әлі де болса кез келген дүниеге қауіппен қараймыз. Мынау ертең осы жақсылыққа келе ме жоқ па деп. Бір жағынан ол да дұрыс шығар. Бірақ дегенмен де мына біздің балаларымыздың болашағы үшін, елдің болашағы үшін мына білім саласында болып жатқан өзгерістерге өте мұқият қарауымыз керек. Біреу біліп айтып жатады, біреу білмей айтып жатады. Білмей тон пішкен адамнан қорқам. Мынау білім саласында
қазір эксперт көбейіп кетті, сонда эксперттерден қорқам. Міне, сондықтан да менің айтайын деп отырғаным, әрине, дұрыс айтасыз, біз кез келген дүние жоғарыдан айтылса, ол қате сияқты қабылдап отырамыз. Бірақ байыппен қабылдау мәселесі керек. Қазір мұғалім мәртебесі деген бар, иә? Жалпы осы мұғалім мен ұстаз деген сөздің айырмашылығы бар ма? Қазір мысалы, біз журналистердің өзі де мысалы, мұғалім деген сөздің синонимі ретінде ұстазды қолданып жататындар бар. Меніңше, мұғалім де ұстазда бұл өте мамандықтардың ішіндегі өте жоғары тұратын баламен жұмыс істейтін мамандықтардың қатарына жатады. Мына соңғы кезде мұғалімді мамандық ретінде қабылдап, ұстазды мынау жан дүниеңмен қабылдайтын кәсіп ретінде қабылдап кеткен жағдайға кетіп қалып жатырмыз. Мынау интеллигенция деген дүниені де кейінгі кездері дұрыс қабылдамаймыз. Сондықтан да мұғалім, мен үшін мұғалім де ұстаз да екеуі бір мағынаны береді деп түсінемін. Сен мұғалім болып, мына мектепке қабылдаған кезде бұйрықта ұстаз деп жазбайды, мұғалім деп жазады. Мектептің химия пәнінің мұғалімі болып қабылданды деп жазады мысалы. Сондықтан да сіз мұғалім болып қабылданғаннан кейін сіздің статусыңыз өте жоғары. Сіздің жауапкершілігіңіз өте жоғары. Сондықтан да менің түсінігімде ұстаз бен мұғалімді тең қарау керек, тең ұстау керек. Ал енді кейінгі кездері мынау мұғалімді сабақ беруші деп кетті. Сабақ беруші ол ұстаз емес, ол мұғалім емес. Ол процесті ұйымдастырушы ғой. Бізге бүгін процесті ұйымдастырушы керек емес, бізге бүгін мұғалім, ұстаз керек. Баланы жетелейтін, баланы тәрбиелейтін, балаға бақыт беретін, өзінің жауапкершілігін елдің алдында, баланың алдында түсінетін азамат. Сіз кеңес үкіметі кезінде де, кейін тәуелсіз Қазақстан кезінде де осы білім саласын ең мықты меңгерген маман ретінде сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Идеологиялық тұрғыдан болсын, иә, сапа тұрғысынан болсын, қай білім жүйесі жақсы еді? Бізге қазір тәуелсіз мемлекеттің білім жүйесіне не жетіспей жатыр? Біріншіден, сонша жоғары баға беріп отырғаныңызға үлкен рахмет айтам. Мен 40 жыл осы салада жұмыс істеп жүрсем де өзімді керемет мықты экспортпын деп есептемеймін. Экспорт деген ол күнде оқитын, күнде ізденетін, күнде жауапкершілікпен қарайтын азамат. Сондықтан да экспортпын деген адам жауапкершілігін, оның салмағын түсіну керек. Екінші, әр кезеңнің, әр заманның өз мектебі бар. Әр кезеңнің, әр заманның өзінің қоятын талабы бар. Совет мектебі өз заманындағы өз міндетін орындады. Қазақстанның мектебі тәуелсіз Қазақстанның жағдайында өзінің міндетін орындау керек. Міне, осы жағдайда ол қаншалықты өзінің міндетін атқарып жүр деген сұраққа жауап беретін болсақ, ол атқарып жүруге тырысып отырған мектеппіз. Жасағымыз келіп отырған мектеппіз. Біз үшін, мектеп үшін көп нәрсе керек. Ең бірінші керек нәрсе бізге мектепке қоғамның қолдауы керек. Ата-ананың қолдауы керек, журналистердің қолдауы керек. Біз сіздердің тараптарыңыздан тек қана сындығын естімеуіміз керек, қолдауды да көруіміз керек. Кез келген нәрсе қолымыздан келеді. Көп беп көтерген жүк жеңіл деп қазақ бекер айтпаған. Сондықтан да мен сіздерге айтайын, бүгінгі мектепке жетпейтіні қоғамның қолдауы жетпейді. Журналистердің қолдауы жетпейді. Ата-аналардың қолдауы жетпейді. Мемлекет тарапынан үлкен-үлкен жағдайлар жасалып жатыр. Мемлекет тарапынан қолдау жылда қажеттілік ететін сұрақтар жылда туындап отырады. Заман талабында сай туындап отырады. Мысалы, бір кездері мектеп салу керек. Қазір мысалы, мектептердегі оқу орнының жетіспеушілігін шешу керек. Ертең цифрландыруды шешу керек. Бүгін шешу керек цифрландыруды. Ертең тағы да бір жақсы дүние келеді. Тағы да бір жаңалық келеді мектепке. Сондықтан да мемлекеттің алдына қойылатын талап әр уақытта көбейіп отырады. Бірақ меніңше бүгінгі мен жаңада айтып отырмын ғой, қайталап айтамын. Мені түсінеді деп ойлаймын, мені ұстаздар қолдайды деп айтамын. Мен сіздердің тараптарыңыздан бүгінгі мектепке қолдау қажет деп есептеймін. Рахмет. Бүгін бізге арнайы уақытыңызды бөліп, сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Бізде бағдарламаның соңғы сауалы бар, әрі дәстүрлі сауалы. Сіз тәуелсіздікке не бердім деп ойлайсыз? Тәуелсіздікке біз еңбек етуге, тәуелсіздік үшін жұмыс істеуге, қызмет етуге біз әрқайсымыз міндеттіміз. Сондықтан да мен не жасасам да, не істесем де, оны мен міндет ретінде қоя алмаймын. Мен тәуелсіздікте мен не алдым деген сұраққа жауап бермеймін. Тәуелсіздік маған не берді? Тәуелсіздік маған ең бірінші маған не берді? Маған
үлкен сенім берді. Мен тәуелсіз мемлекетте тұратын, тәуелсіз азамат екенімді, мені конституциямды қорғайтын, менің президентім қолдайтынды маған үлкен сенім берді. Ал сенім бар жерде кез келген нәрсені орындауға болады. Сондықтан да мен тағы да қайталап айтқым келеді. Мен тәуелсіздікке не бердім деп міндетсінбейік азаматтар. Біз тәуелсіздікке қызмет етуге міндеттіміз. Біз осы тәуелсіздікті болашақ ұрпақтарға аман-есен табыстауға міндеттіміз. Сондықтан да мынау еліміздің 30 жылдық тәуелсіздік жылы құтты болсын, еліміз аман болсын, айналамыз аман, төңірегіміз түгел болсын, Қазақстан әр уақытта да биіктен көріне беретін болсын. Мынау жастарымыз болашақта бақытты болсын. Біз не үшін осының бәрін жасап отырмыз? Осы балаларымыздың, болашағымыздың бақыты үшін жасап отырмыз. Еліміз аман, жеріміз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Рахмет апай, бүгін бізге арнай уақытыңызды бөліп, осы білім саласындағы өз ойыңызды білдіргеніңіз үшін алғыс айтамыз. Әрдайым жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, келешек болашақ ұрпақ үшін біз білім жүйесін жақсартуымыз керек деп. Сол еңбегіңіз ақтала берсін, әрдайым сізді биіктен көргіміз келеді. Рахмет. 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 Аман жүріңіз. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Биыл еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл. Бұл біз үшін, қазақстандықтар үшін үлкен мереке, үлкен қуаныш. Барлықтарыңызды еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, балаларымыз бақытты болсын, айналамыз аман, төңірегіміз түгел болсын. Біздің әрбір қаламыз, әрбір ауылымыз, әрбір мектебіміз дамудың жиегіне жетіп, әр уақытта да жақсылықтан көріне берсін.